Қайрат Құдайбергенов, қоғам қайраткері, Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының мүшесі, жаңару жемқорлыққа қарсы жалпыұлттық қозғалыс республикалық қоғамдық бірлестігінің кеңес мүшесі, Қазақстандағы ірі құрылыс компаниясының бас директоры. Әріптестерімізге алғыс айтамыз. Бұл жаңа күн бағдарламасы, біз әрі қарай жалғастырамыз. Бүгінгі студиямыздың қонағы кәсіпкер сегіз қырлы бір сырлы Қайрат Құдайберген. Қайырдан Қайрат мырза, студиямызға қош келдіңіз. Сәлеметсіз бе? Енді негізі әншілер, актерлар түске дейін ұйықтайды. Енді жұмысына байланысты дегендей, ал кәсіпкерлер қалай? Түске дейін ұйықтауға мүмкіндіктері бар ма? Ол бізге жетпейтін бір арманға айналған қиял болды ғой. Себебі нағыз кәсіпкерлер таңертең тұрып. Қаншада тұрасыз? Таңыңызды нешеде бастайсыз? Біздің енді құрылыс саласы болған соң біз енді өте азаңмен тұрамыз. Себебі сағат 6-та бізде планерка өтеді. Сол себептен мен сағат 5-те тұрамында планеркан өткіземіз. Сағат 9-да біздің енді стафтағы офистегі планеркамыз өтеді. Бірақ та сағат 12-де мен өзі бос уақытын пайда болады да, мен осы бос уақыттан кейін өзімнің енді басқа стратегиялық мәселелер болсын, жоспар құру болсын, адамдармен кездесу болсын, осыны өзім қалай енді жоспарлап етіп. Жақсы, Қайрат мырза, жаңа ғана айтып өттіңіз, таңғы сағат 6-тан бастап жиналысыңыздың бірі басталады екен. Таңғы сағат 6-да жиналыста көп адамның алдына шығып, жоспарыңызбен таныстыру үшін бір өзіңізді жинақы ұстауыңыз керексіз, жақсы тұрпетте болуыңыз керексіз дегенде, сол үшін сондай бәрін қалыптастыру үшін белгілі бір уақыт бөлесіз бе, мүмкін спортпен айналысып, немесе тағы да басқа нәрселермен шұғылданасыз? Әрине, себебі спорт бізге тонус береді. Өзім сноуборд. Қазір қыс келді, шымбұлаққа көтеріп, енді сноубордпен айналысам, экстремалды спортты жақсы көремін, шын айтқанда. Парашюттік спорт, сноуборд, роуп джампинг, бұл неге, мосттардан секрет ғой. Өзім кішкентайымнан футболмен айналысуға өте жақсы көремін. Үлкен теннис, және қазір енді жаңа бір өзінің бағын тапқан гольф. Керемет. Негізі көптеген адамдардың өзінің табысын білгін келсе, жалпы оның қандай деңгейде екен білгін келсе, қандай спортпен айналысатын туралы сұра дейді. Гольф және үлкен теннистің ең жоғарғы деңгейдегі азаматтар осымен айналысады деп айтылады. Сен дәл таптың, Сарғаш. Ақырындап соған бар жатырмыз. Кер жатырсыз. Керемет. Енді Қайрат мырза, қазіргі жастарын көпсі кәсіпкер болысы келеді. Бірақ белгілі бір кәсіптің түрін бастауға қорқады. Осыған байланысты қандай кеңес берердіңіз жас кәсіпкерлерге? Ең негізісі бұның енді адамдардың ынтасы болу керек. Ынтасы болу керек, қорқпау керек. Бірінші қадам, ең қиын қадам. Бірақ та осы қадамды өтсең, ерінбей жұмыс істесең, алға бассаң, бәрі де жақсы болады. Тағы да бір беретін кеңесім, бұл адамдар бір-бірімен коннектинг дейді ғой, қазір кездегі. Байланыса білу керек дейсіз ғой бір-бірін? Әрине, адамдармен байланысу білу, олармен енді тіл табысу білу, бұл өте маңызды. Табысқа жетейін десең, сен адамдармен тіл табысу білу керексің. Ал басқасы енді бұл ерінбей еңбек ету керексің, 24 сағат еңбек ету керексің, өзінің енді құрған жоспарларының аттамау керексің. Ал енді бастап қаражат қаншалықты қажет осында, осы мәселеде? Ең негізі менің ойымша бұл идея болу керек. Адамның идея болса, сол идеямен жанса, қазір кезде өте көп адамдар бар, инвестицияны өзі беруге дайын. Жақсы беделді кәсіпкерлері бар, жақсы венчурлық фондтар бар, жақсы идеяңыз болса, сонымен жанып, өзінің жаныңызды беріп тұрса, осыны көрсе адамдар, көзіндегі от лаулап тұрса, саған инвестиция береді. Бірақ та бұл инвестицияны алу үшін сен еңбек ету керексің, бизнес планыңды жазып, дұрыстап, дайындалып, нарықтық анализді жасап, тек қана сол кезде, енді өзіңнің профессионалдығын көрсетіп, өзіңнің жанғанын көрсетіп, инвестицияларды өзіңе тартуға мүмкіндік болады. Керемет. Ал енді өзіңіз осы бизнес жолына қалай келдіңіз? Бала кезіңізде қандай едіңіз? Жалпы, бала Қайрат қандай, қазіргі Қайрат қандай? Бала Қайрат бұзық болатын. Бұзық, бірақ та жақсы оқитын. Біздің мектепте төбелес болса, бірдеме болса, Қайрат шақырыңдар. Апай, мен білмейім десе, мен болған жоқсы, бұл өтірге айтып ба, сенің соның арасында болдың. Давай, айт не болды деп. Бұл енді кішкентай кезінен лидерлік
қасиеттер, типат болған сияқты, қасиет болған сияқты, ол маған көмектесті. Он бірінші жастан бастап, біз мамамызбен осылай біз бір адиаланы алып, оны қойып, үстіне совет үкіметінде табылмайтын джинсыларды тауып, бір киімдерді тауып, осын қойып, мамам шай ішуге кеткенде, мен 11 жастан сол жерде тұрып, сол джинсыларды саудаған арластық. Содан басталған бәрі. Содан кейін өскен соң 13 жасымда, 14 жасымда уже мен осындай бір столды алған, базаркомнан сұрап алған, мамам көмектесіп, осы столды алып, өзім ойыншық сататын балаларға. Целевая аудитория дейді ғой, маркетинг, таргетирование, кішкентай жасымнан біліп, мен өзінің андай достарым қандай ойыншық болып ойнайтынын біліп, барахолкаға барып, соны сатып алып, 200% накруткамен сататын, өзің солай ақшам болатын. Солай-солай біртіндеп үлкен бизнеске қарай келдіңіз. Қайрат, енді қарасаңыз, үлкен әрбір өз бір кәсіптің жолы қиындықтарсыз болмайды. Осындай уақытта кейбір кезде өсу болады, кейбір кезде төмен қарай құлдырау деген болады. Сол төмен қарай құлдырайтын кездеріңізде сондай тығырықтардан қалай шығып жүрдіңіз? Сондай кезде не көмектеседі? Мен енді 2004 жылдан бастап бизнеспен айналысып, банктық сферада жұмыс істеп, өзінің бір енді тиын-тебен тауып, бір компанияны құрған. Біз неге завод профнастил дейді ғой, профнастилді жасайтын заводты ашқанбыз кішігірім. 2008 жылдағы басталған кризис бізді өте қатты жерге ұрып, біз барлық алған несиемізде болсын, өзіміздің қосқан ақшамыз болсын, бір 3-7 миллион доллар біз жоғалтып алдық. Дайын болған жоқ біз. Риск менеджменті енді дұрыстап қарастырылған жоқ, анализді жасаған жоқ біз маркетинг. Сол үшін бірінші рет банкрот болдым 2008 жылы. Ол негізі маған көмектесті. Келешекте өзім қалай жұмыс істеу керек екен, риск менеджментті қалай түгелдеп, оны бизнеске қосу керегін бәрін маған енді бір жақсы сабақ болды. Ал енді Қайрат Мырза, қайырымдылықпен айналысасыз ба? Жалпы кәсіпкер үшін қайырымдылық деген сөз не ол? Тек қана кәсіпкер емес, әрбір адамның міндеті бұл өзінің айналасында мүшкіл болған, енді көмек керек болған адамдарға көмектесу бұл міндет. Бұл Құранда да айтылған, хадистерде бізге берілген. Себебі енді өзінің тапқан ақшаңды қайырымдылыққа жаратпасаң, ішкі әлемің өспейді, энергетикаңды өзгермейді. Себебі бұл бізге Алладан берілген міндет болған соң, қайырымдылықпен әрине айналасамыз, бірақ та ешкімге көрсетпей. Бәрекет. Өте дұрыс деп ойлаймын өз басым. Қайрат Мырза, енді сіздің ойыңызша, сіздің пікіріңізше табысты кәсіпкер дегеніміз кім? Ол қандай қасиеттерге, қандай мінездерге ие болу керек? Жақсы кәсіпкер бұл тек қана ақша табудың маңызы емес, қайырымдылық болу керек, әлеуметке деген енді көмегін болу керек. Мысалы, жақсы кәсіпкер болсаң, өсіп келеткен келешек осы кәсіпкерлер боламын деген адамдарға көмектесіп, бизнес ангел деген ментор болу керек, бизнес ангел болу керек. Өзінің алынған бір енді білімімен бөлісу керек. Лекция болсын, не болсын, мен ойымша осындай көмек берсек, жас өспірімдерге өзіміздің қолышымызды берсек, нұр үстіне нұр болады. Бірден ең кішінен бұл жаңа экономикалық Қазақстанда жаңа жақсы потенциалдық бизнесмендерді өсіруге біздің қосқан үлесіміз болады. Бәрекелді. Ендеше Қайрат Мырза, студиямызға келіп, әдемі әңгіме өріп өткеніңізге көп рахмет сізге. Жаңа күннің көрермендеріне таңғы тілегіңіз болса. Тілек тек бір, ешқашан қорықпай, алға тартыңыз, қойылған жоспарларыңызға жетіңіз. Ең негізгісі, ешқашан артқа басуға өзіңізді тартпаңыз. Артқа басу деген ең жаман нәрсе. Тек қана алға қазағым жасасын. Керемет, рахмет. Қайрат Мырза, тағы да қайырлы таң дейміз. Сіздің кәсібіңізге тек қана үлкен табыстар тілейміз. Рахмет.